И пусть новых технологий будет больше, Аида, тебе слово. Рахмет, Аскар. Қайырлы кеш. Жұма күнге келіп түскен ақпараттармен таныстыруды әрі қарай жалғастырамыз. Қазір көретіндеріңіз. Қызылша ауруы әлі өршіп тұр. Солтүстік Қазақстан облысында бір ғана аптаның ішінде қанша адам аталмыш дертті жұқтырды. Жағдай орташа болып тұр. Қанша мектеп пен перзентхана карантинге жабылды. Пәкістан мен Үндістан арасындағы жағдай шиеленісіп кеткендіктен елге қанша қазақстандық орала алмай жатыр. Алдыңғы күні кеше ұшып келу керек болған отандастарымыз қаруланған әскерилер жүрген әуежайда тағы қанша күн отыруы мүмкін. Қазақстан жол полициясы ереже бұзған көлік жүргізушілерін неге әлі күнге дейін тек орыс тілінде тоқтатады? Оларға оң жақ шетке тоқтаңыз деп айту қиын ба? Әлде бұл ана тілін менсінбеу ме? Мен тоқтамаймын, мысалы, неге? Мақұл, кел, қазақша тоқтатсын. Бүгін Алматы облысының әкімі Амандық Баталов көп балалы аналармен кездесу өткізет деген шараның соңы дауласты. Облыстық жастар саясаты басқармасы ұйымдастырған шараға тек 20 жас көп балалы отбасы аудан қалалардан арнай шақырылған. Бірақ мұны естіген талдықорғандық аналар бізді неге бөлесіздер деп өздерін құрметтеуді талап етті. Алматы облысының әкімі Амандық Баталов сағат 2-де көппалалы аналарға құрмет көрсетеді дегенде ести сала алып ұшып жеткен аналар бұл. Бірақ олардың барлығы шақыртусыз келген жандар. Басым бөлігі өткен аптада ғана облыс әкімінің қабылдауында болғандар. Бірақ сол жердегі уәде сол күйі қалды деп бүгін өңір басшысына реніштерін жеткізуге келіпті. В Астане какие перемены происходят, дейді. Ты что думаешь, Баталов будет сидеть, дейді? Выплатной. Потому что все мамаши после Баталова пошли выплатной. Ноль эмоций. Шкайс как сидеть. Так и сидели. Надо за руки, наверное, брать батала, бірге сабезге, бірге бару керек. Басқа никак. Мен 27 жастамын, 7 балам бар, бәрі кішкентай әлі, үлкен 10 жаста ғана, кішкентай шайлық. Сол, бізде келіп отырмыз на концертке. Я бізде үшкім шақырмады да, мұнайқа концерт болады деп. Өкпелердің өңір басшысына жеткізуге келген аналар Амандық Баталовты 1,5 сағат бойы күтті. Екіде басталуы тиіс шара 3:30-да бірақ басталды. Тіпті құрметпен шақыртылған 20 жас отбасы 100-ге жуық бала шағасымен шараның кезетіп өткенін тағатсыздана күтті. Ал облыс әкімі өзі келіп қатысады деген шараға Амандық Баталов емес, оның орынбасары келді. Елдер қабылдамайды. Бізде футбол туда-сюда. Сіздерге не деді? Бюрократизм деген нәрсені тоқтатыңыздар деп айтылды ма? Айтты. Қаждай мені кездесесіз. Понедельник күні. Маған қаждай индивидуальный маған. Осылайша облыстық жастар саясат ұйымдастырған шараның мәні де мәнсіз де кеткендей болды. Құрметпен шақырылған жас отбасылар екінші орында қалып, шақыртусыз келген көп балаланылар бірінші назарда болды. Өткен аптада ғана облыс әкімінің қабылдауында болған олар бұл жолы орынбасарының уәдесін естіп қайтты. Ал әкімнің өзі бас мүфти келіп, сонымен кездесуде болған екен. Самал Қабышева, Степан Мерешко, Информбюро, Алматы облысы. Аналардың жағдайына кәсіподақ мүшелері де алаңдай бастаған сияқты. Бүгін кәсіподақ қызметкерлері де жұмысшы аналарға көрсетілетін көмек түрлерін ұлғайту керек деп айтып қалды. Сөздерінше жалғызбасты және көп балалы аналар тірнектеп тапқан айлық табысын нан шайларына әрең жеткізіп жүр. Осылайша қарапайым еңбек адамдармен бірге көмекке мұқтаж жұмысшы әйелдердің де мәртебесін көтеру керек деді. Кәсіподақтар федерациясының төрағасы Бақытжан Әбдірайым тіпті елдегі жұмыс орындарының бірінде мұндай аналарға көрсетілетін жеңілдіктерді мысалға келтіріп, жыл сайын ең төменгі жалақының екі еселенген мөлшерін төлеу туралы шешім қабылдағанын да айтып қалды. Осы сияқты жеңілдік түрлерін өзге өңірлерде де енгізу керек деп, ұйым мүшелері әріптестерімен жұмыс берушілерге үндеу жолдады. Бізде бақылау қалу керекпіз. Біз қарапайым еңбек адамына сол бөлініп атқан қаржылар жетіп атыр ма? Жемқорлықтың ашты жаңағы шаңы көтеріліп тұрған кезде соны біз көзімізді жұмбай, құлағымызды жаппай, соны біз қарап, естіп, соны жеткізіп отыру керекпіз.
Ал солтүстік Қазақстан облысында қызылша ауруы күннен күнге өршіп барады. Облыста бір аптаның ішінде 40-қа жуық адам науқастанып, ауруханаға жеткізілген. Әсіресе аймақта аяғы ауыр әйелдер мен мектеп оқушылары жұқпалы дертке шалдыққандар қатарын толтырып отыр. Дәрігерлердің айтуынша, оның себебі тұрғындар қызылшаға қарсы екпіден бас тартқаннан болып отыр. Петропавлда дәрігерлердің қарауындағы аяғы ауыр келіншек қызылша жұқтырғаннан кейін перинаталдық орталық толықтай карантинге жабылған. Дертке шалдыққан келіншек жүктіліктің 18-ші аптасында қызылша жұқтырған екен. Қазір науқас аман есен баласын босанса да нәрестенің жағдайы жақсара қоймапты. Ең сорақысы өңірде бұған дейін жұқпалы індетке қарсы екпе толық жетеді деген мамандар енді барлық адамды бірдей егуге екпе тапшы дейді. Өзінің ертерек туып қалды ғой бала 32 апталық. Оның бас мидың ауруы қызылшаға қатысты емес ауырлармен жағдай орташа болып тұр. Бүкіл елге жоқ, бүкіл елге жоқ, бүкіл әрім келіп атқан адамға жоқ. А план бойынша вакцина бар. Білім беру мекемелерінде де қызылша ауруы көбейіп барады. Соңғы уақытта да 10 шақты жағдай тіркелгенін айтады мамандар. Петропавлдағы нөмірі 43-ші орта мектебінің мұғалімі Ақжар ауданындағы мектепте вахтердің қызылша жұқтырғаны анықталды. Ал нөмірі 17-ші орта мектебінде оқушысы қызылшамен ауырып, сыныптастары тексеріліп жатыр. Қазір қызылша ауруын жұқтырған оқушы облыстық балалар ауруханасында ем алып жатыр. Ал жұқпалы дертке шалдыққан науқастардың саны күннен күнге көбейіп келе жатқанын денсаулық сақтау мамандары жасырмайды. Тек жағдайды бақылауда ұстап отырмыз дейді. 2019 жылдың 2 ай ішінде 172 адамда қызылша күдігі анықталған, олардың ішінде 101 адамның науқастанғаны расталып отыр. 90%-інде вакцинадан бас тартқан дейді дәрігерлер. Руслан Жасұлынұлы, Данияр Сүлейменов, Информбюро, Солтүстік Қазақстан облысы. Оралда полиция мен әскери бөлімге шабуыл жасамақшы болған лаңкестер сотталды. Стратегиялық нысандардың күл талқанын шығаруды жоспарлап, арнайы жиналыс өткізген 8 адам 3 бірдей бап бойынша кінәлі деп танылды. Сорақысы, сотталушылардың ең жасы үкім шығар алдында ғана 16 жасқа толған екен. Сот алқасы кәмелеттік жасқа толмаған азаматтың бостандығын 1 жылға шектеді. Ал қалғандарына 3-тен бастап 13 жылға дейінгі жаза мерзімдері тағайындалды. Мемлекеттік құпияны жариялады деп сотталған Бағлан Майлыбаевты сот қоныс колониясына ауыстырмай қойды. Жазасын өтеп жатқан президент әкімшілігі басшысының бұрынғы орынбасары өзін қауіпсіздік деңгейі орташа колониядан жеңілдетілген түзеу мекемесіне ауыстыру туралы өтініш берген. Астана қалалық сотының хабарлауынша қаулы 20 ақпанда шығып, заңды күшіне әлі енбеген. Жоғары лауазымды қызмет атқарған Бағлан Майлыбаев 2017 жылы қаңтар айында айыпталып ұсталған. Маусым айында Астана соты оны 5 жылға соттады. Оған қоса сот жоғары шендінің дүние мүлкін тәркілеп, өмір бойы мемлекеттік қызмет атқару құқынан айырған. Қылмыстық іс құпия жағдайда қаралып, сот жабық түрде өткен осымен Майлыбаевтың жаза жеңілдету туралы екі өтініші де қанағаттандырусыз қалды. Ал өткен аптада президент отставкаға жіберген үкімет құрамында министр болып өз орнын жоғалтып, жұмыссыз қалған Дархан Қалетаев жаңа қызметке тағайындалды. Нұр Отан съезінде ғана Қалетаев мырза журналистердің жұмыс таптыңыз ба деген сауалына күле жауап берген болатын. Жұмыссыз қалмайтынын білген болса керек, тіпті сол кезде блогер болатын шығармын деп те әзілдеген еді. Бүгін Дархан Қалетаев премьер-министр кеңсесінің жетекшісі лауазымына бекітілді. Қалетаев мырза Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары, президент әкімшілігінде жетекшінің орынбасары, сенатта депутат, ал үкімет тарағанға дейін қоғамдық даму министрі болғанда. Ал бұл Алматы облысы Ұйғыр ауданы әкімінің орынбасары Дәулетжан Деменбаев. Жаңа жыл қарсаңында «Мен сыйлық алмаймын» деген хэштегпен өткен флешмобқа қатысқан шенеуніктердің бірі. Ал сыйлық алмайын деген Дәрменбаев мырза ақша алатын сияқты. Өйткені сыбайластыққа қарсы ұлттық бюроның ресми мәліметінше әкімнің орынбасары мектеп директорларынан қамқорлық көрсеткені үшін бірнеше мәрте пара алған болуы мүмкін деген
күдікке елініпті. Ал Алматы облысы әкімінің баспасөз қызметі Ұйғыр ауданы әкімінің әлеуметтік сала бойынша орынбасары болған Дәулетжан Деменбаев жақында ғана өз еркімен жұмыстан кеткенін мәлімдеді. Қазақстан полициясы нақтырақ айтқанда жол полиция қызметкерлері мемлекеттік тілді менсінбей ме? Арнамызға хабарласқан көрермендердің бірі жол ережесін бұзған көлік жүргізушілерін полиция не себепті әлі күнге дейін орыс тілінде тоқтатады деген сауал қойды. Ал жол полициясы көлік жүргізушілерді қай тілде тоқтатуы керек? Әріптесім Ерғанат Көпжасар біліп көрген еді. Жол полиция қызметкерлерінің права примиде береже бұзғандарға дөрек сөйлеуі бұлғана емес. Өзін танымайтын адамға сен деген аздай полиция қызметкерлерінің көлік жүргізушілерді мемлекеттік тілде тоқтатпайтынына наразылардың бірі Қазыбек Аташ. Айтуынша тек өзге тілде тоқтатқан үшін полициямен бірнеше рет сөзге келіп қалған. Мен тоқтамаймын мысалы, неге? Мақұл, келіп қазақша тоқтатсын. Ары қарай орысша сөйлемесін. Ауылда жүрсек те, үлкен трассада жүрсек те, қалада жүрсек те, орысша. Құзырлы органдар емес пе? Жол полицияға мемлекеттің айнасы емес пе? Алайда ішкі істер министрлігіндегілер жол пол мемлекеттік тілді мықты меңгерген деп есептейді. Тіпті азаматтармен сұхбат пен құжат тексеру де екі тілде жүргізіледі деп отыр. Енді бұл жекелеген жағдайлар шығар деп ойлаймын ең біріншіден. Себебі біздің айтып отырмын ғой, жаңа нормативтік құқықтық актілерге байланысты біз екі тілде яғни айтамыз. Мәселен, право прими деген сөз айтылатын болса, қосымша жаңағы оңға қарай алыңыз деген, оңға қарай тоқтаңыз деген қосымша хабарламалар жүреді. Яғни полиция мемлекеттік тілге басымдық бермейді. Десе де заңға сәйкес жол полициясы көліктерді қос тілді қатар қолданып тоқтатуы тиіс. Керісінше жағдайда жүргізуші полицияның өзін жауапқа тартады. Шағымдар болса, біз міндетті түрде оны қарап, оған байланысты объективті шешім қабылдаймыз. Өйткені бізде заң бар, заңға сәйкес міндетті түрде оған қызметтік тексеріс жүргізіледі. Ол жаңағы қызметкерлердің үстінен сол арқылы егер дәлелденіп жатса қандай да бір талаптар, онда міндетті түрде ол жауапкершілікке тартылатын болады. Десе де полиция көлік жүргізушіге тоқтау туралы бұйрықты қай тілде берсе де азаматтар бағынуға міндетті. Ал олардың мемлекеттік номерлі көліктерді бірінші мемлекеттік тілде тоқтату керектігін жүргізушілердің өздері талап етуі керек. Ерғанат Көпжасар, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы. Үндістанда жүздеген қазақстандық елге оралмай жатыр. Өйткені Пәкістанмен арадағы жағдай шиеленісіп кеткен. Тіпті Үндістанның екі әскери ұшағына оқ атылып, екі ұшқышы тұтқынға түсіп қалыпты. Осындай қақтығыстарды ескеріп, қазір Пәкістанның әуе кеңістігі арқылы ұшатын рейстердің бәрі шегеріліп жатыр. Эйр Астана компаниясының хабарлауынша, рейсінен кешіккен 597 азаматтан шағым түсіпті. Қазақстанға алдыңғы күні кеше келу керек болған жүздеген отандасымыз әзірге Делиде күтуге мәжбүр. Жаңа үйленіп Үндістанға балайын өткізуге барған Екатерина Шаронова әуежайдан суреттер жіберіп өзінің көргендерімен бөлісті. Конечно, чувствуется в аэропорту вот эта обстановка. Әрине, әуежайда бұл жағдайдың салқыны сезіледі. Кейбір адамдардың шыдамы таусылып жатыр. Әсіресе жалғыз жүрген азаматтар. Өйткені шынымен де қорқынышты. Айналамызда қаруланған әскерилер өте көп. Олар үшін қалыпты жағдай шығар. Луи Витон, Шанель, Эрме сияқты әлемге әйгілі брендтер тауарларының көшірмесін сатып жүрген алматылық саудагерлер жауапқа тартыла бастады. Франция, Италия сән үйлері контрафакты заттарды сөрелеріне қойып, тауар белгісін заңсыз пайдаланып жүргендерді әлеуметтік желілердегі парақшалар арқылы анықтап, әр қайсысын сот арқылы жауапқа тартқан. Маңдайына түрлі танымал брендтердің логотиптері жапсырылған сөмкелер мен киімдерді бүгінде тек құқық иесінің арнайы өтінішімен ғана тәркілеуге болады. Бұл тауарларға арнайы зерттеу жүргізілгеннен кейін олар қолданысқа жарамсыз, денсаулыққа зиянды деп танылса, жаппай көзі жойылады екен. Ал тұтынуға жарамды болса, тәркіленген тауар мемлекеттің пайдасына өтетін көрінеді. Дәл осындай тексерістер нәтижесінде тек былтырғы жылы 45 әкімшілік іс қозғалып, жеке кәсіпкерлер 3 миллион теңгеге айыпталған екен. 43 әкімшілік іс бойынша құқық бұзушыларға әкімшілік жаза ретінде айыппұлдар салынды. Жалпы сомасы 2 миллион 991 мың теңгені құрайды. Тауар таңбасын жиі қолданып немесе бірнеше рет бұзған жағдайда
оған қылмыстық жауапкершілік көзделеді. Мамандар соңғы уақытта танымал брендтердің аттарын жамылған көшірме өнімнің ауқымы тым көбейіп кеткенін айтады. Олардың арасында Корей косметикасы, тіс жуатын пасталар мен кір жуатын ұнтақтар, кеңселік тауарлар, ойыншықтар, пластикалық терезелер, азық-түлік, көлік майы мен бөлшектері де бар. Кейде шығу тарихы белгісіз бұл өнімдердің базардағы бағасы түпнұсқамен бірдей тұрады, дейді заңгерлер. Намного значительнее здесь является такая... Тауар тәркілеу бұл жағдайда өте маңызды, себебі сауданың барлық ақшасы әдетте сатылымдағы өнімге жұмсалады. Затын алып қойғаннан кейін сатушылар бұл жолға қайта түспеуге тырысады. Әділет департаментінің зияткерлік меншік құқықтары бөлімі былтырғы жылы заңсыз айналымдағы 13 мыңға жуық тауар мен 2000 келі өнімді тәркілеген. Ал жалпы дүние жүзі бойынша контрафакт өнімдерінің сауда айналымы есірткі адам саудасы, темекі, сирек кездесетін жануарлар саудасы, алтын мен гауһар тастар саудасынан едәуір асып түсіп, жылына 460 миллиард долларға жеткен. Жанар Жолтаева, Данияр Жүсіпов, Информбюро, Алматы. 34 жастағы Азат Бегенбаев есімді көкшетаулық азамат қайырымдылықтың ерекше түрін қолғалды. Ол бұзылған компьютерлерді жөндеп, оны мұқтаж отбасының балаларына сыйлайды. Жөнделген алғашқы ноутбугін 7 баласы бар жалғыз бастананың отбасына табыстады. Оқушылармен тығыз жұмыс істейтін тестілеу орталығында менеджер болып қызмет атқаратын Азат Бегенбаев қазіргі заманда компьютердің балаға аса қажет екенін жақсы түсінеді. Сол себепті мұқтаж отбасыларға компьютер сыйлау идеясын қолға алған. Екі апта бұрын Инстаграм парақшасына тұрғындарға бұзылған техникаларды қайырымдылық үшін әкеліп беру жөнінде хабарлама жариялапты. Көкшетау тұрғындарына хабарласқаннан олар өздерінің көмектерін ұсынып жатыр. Солардың арасынан жұмыс жасайтын заттарын алып, бір компьютерге біріктіремін. Дайын болған техникаларды мұқтаж отбасыларға табыстайды. Ол үшін білім басқармасынан сондай жанұялардың тізімінде алған екен. Жөндеуден өткен алғашқы мына ноутбукта уақытша шағын баспананы жалдап тұрып жатқан 7 баласы бар жалғыз басты ананың отбасына әкеліп сыйға тартты. Кешегі балалардың қуанғанын көрсеңіздер ғой. Ертең бір ағай ноутбук әкеп береді дегенде бәрі қуанып, ол жақсы болды ғой, енді бәріміз сабағымызды уақытында дайындайтын болдық. Балалардың қуанған жүздерін көргенде жүрегі елжіреп, көзіне жас тығылатын жасырмайды Азат. Жанына рухани азық сыйлайтын бұл іспен одан әрі белсенді жұмыс істей бермек. Апта соңында тағы бір отбасыға компьютер сыйлауды жоспарлап отыр. Ерболат Асылбеков, Информбюро, Ақмола облысы. Қазақстандық боксшы Геннадий Головкин WBA тұжырымында көш бастады. Орта салмақтағы экс-чемпион Головкин бұған дейін дүниежүзілік бокс қауымдастығының рейтингінде екінші орында тұрған. Ал бұл тұжырымда супер-чемпион Канело Альварес болса, қарапайым чемпион америкалық Роб Брант. Ал қазір әріптесім Лаура Беғали әзірлеген «Жұлдыздар жарқырайды» жобасын назарларыңызға ұсынамыз. Сахнада жарқ-жұрқ етіп, жарқырап қана қоймай, миллиондаған фанатқа ие әншілер қоғамдағы мәселеге бас ауырта ма? Жалпы сол бақылау жағын күшейтіп жүр. Әнші Қайрат Нұртас туған күнінде қанша ақша шашты? Дәстүрлі әнші Рамазан Стамғазиев қоғамда болып жатқан жаңалықты қалт жібермеуге тырысады. Әнші көп балалы аналардың тымаз жәрдемақы алатынын жақсы біледі. Сондықтан жан ауырады екен. Аналардың кешегі аштайғайы қазақ даласын дүмпу көтеріп жүрді. Шынымен де ол іштегі жатқан запыран болатын. Дәстүрлі әнші көп балалы аналарға жәрдемақыны көтеріп, дұрыс жағдай жасай алмай отырған үкімет сынап тастады. Көп балалар ана жаңағы өмірге сәби әкелу керек дейді, қайдаға алып келеді олар. Олар мысалы баратын жері болмаса, істейтін жұмысы болмаса, тауып атқан ақшасы мандымаса, қайда ұрпақ? Егер келіп атқан ұрпақты жылы төсегінде, жылы тамағымен, жылы қабағыменен оларға жақсы образование, білім беріп, оны аяқтан тұрғыз жіберсек, біздің мемлекет болғанымыз көк дейін. Қуанышың көп болсын. Жақында өтетін концертіне қызу дайындалып жатқан қазақтың ерке қызы Мақпал Жүнісова елдегі биліктің ауысқанын жақсыға балап отыр. Үміті де зор. Бәріміз әрине жақсылық күтеміз. Енді осы үкімет, ана үкіметте жақсы бір жақсылықтар жасаған шығар, бәрі жаман болмайды ғой.
Я бірден бәрін ойбай анау оңбаған деп айтуға болмайды. Халық артысы Астанада бес баланың өрттен шеттей кеткенін естігенде қатты ауырып қалыпты. Мейрамбек Беспаевпен бірге дайындап жатқан өмір атты әні тура сол күндерге тап келіпті. Күйіктен жылайды көп жүрек, биіктен құлайды көп жүрек. Өтірік жұбатамыз онна, бәріне шыдайды деп жүрек. Сол өз бір сол оқиғаға бір сәйкес келіп тұрғандай болды. Я, біресе күйеміз, біресе сүйеміз деп өмірді. Я, бірақ ертеңінде не болатын білмейміз ғой. Бүкіл елді дүрліктірген қайғылы оқиға әнші Өктем Алтаевқа да оңай тимепті. Әлеуметтік желінің бәрін өшіріп, 5 күнге дейін мен қарай алмадым. 5 күнге дейін менің жаңағы ұйқымда қашты, мазамда кетті. Ал әнші Жеңіс Қақыва, әнші қауымының өнерден басқа шаруалары жоқ деп сынағандарға жауап берді. Біз халықпен бірге болуымыз керек. Біз халықтың әншілеріміз. Біз әнді халық үшін айтамыз. Сондықтан да біз халықтың жағдайының жақсы болғанын қалаймыз. Әнші елімізде медицина саласының төмендігін алға тартады. Кәсіби мамандардың жетіспеушілігінің кесірінен қаншама халық шетел асып ем қабылдауда дейді. Қаншама қаржы еліміздің емес, өзге елдің экономикасын көтеруді деп налиды. Шетел асып жүреміз. Одан да сол дәрігерлердің ақшасын көтерсе, білімді арттырса, сол ақша өзіміздің мемлекетте қалар еді ғой. Енді оны айтатын адамдарды көп, бірақ айта беріп бәрімізде жауыр болдық енді. Мұқасан Шағзадаев саясатқа араласқысы келмейді, бірақ америкалық шоу-бизнес өкілдері сияқты Дональд Трамптың билігіне қарсылық білдіріп, наразылыққа шыққан әншілерді біліп те көріп те жүр. Олардың қатарында белгілі әнші Мадонна, Адель, актриса Ева Лангория, Камерон Диас, Мила Кунис бар. Сөйтсе де Мұқасан шетелдік әріптестері сынды үн қосудан аулақ. Ақш пен біздің елді салыстыру қиын ол. Ол жақта жаңағы тікелей демократия деген дүниелер жақсы дамығанда. Бізде ол әрине біз халықпен біргеміз. Мұқасан айтқандай, халықтың жағдайы мәз емес болып жатқанда, әнші Қайрат Нұртас өзінің 30 жасқа толуына орай ұйымдастырған туған күнінде уыстап ақша шашқаны қалай болды екен. Әлеуметтік желілерде Қайрат түскі асқа 200 мың теңге жұмсайды деген ақпарат та бөлеп тұрды. Бірақ Қайраттың анасы ол Қайраттың жалғыз өзі емес, бала шағасы мен туыстарымен бірге түстенген кездегі ақша туралы әңгіме еді. Бәрі бұрмаланып кетіпті деп түсіндірді. Бүгінге осы, біз өздеріңізбен келесі аптаға дейін қоштасамыз. Эфирімізді сіздерге алғыс айтумен аяқтағымыз келеді. Да, и в день благодарности мы бы хотели сказать спасибо вам, дорогие наши зрители, за то, что вы с нами. Хороших выходных и всего доброго. Слава вам, здоровья.